Сәлеметсіңдер ме, білім алушылар? Қазақ тілі 2-ші сынып. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз менің қаламым. Мұғалім Мұхаммадиева Меруерт Багдәулетовна. Бүгінгі сабақтың мақсаты: оқушылар, біз сабағымызды бастамас бұрын түстерді бірге қайталаймыз. Ребята, давайте повторим цвета. Қызыл, қызыл, сары, сары, жасыл, жасыл, көк, көк, күлгін, күлгін, көгілдір, көгілдір, ақ, ақ, қызғылт, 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 сары, қызғылт, сары, сұр, сұр, қоңыр, қоңыр, қара, қара. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз осы түстермен тығыз байланысты болады екен. Есте сақта, запомните. Менің қаламым. Менің қаламым. Моя ручка. Сенің қаламың. Сенің қаламың. Твоя ручка. Сіздің қаламыңыз. Ваша ручка. Сыпайы түрі, вежливая форма, сіздің қаламыңыз. Оның қаламы. Оның қаламы. Его или ее ручка. Жалауларға назар аударамыз. Қаламым, қаламың, қаламыңыз, қаламы. Жарайсыңдар балалар, жақсы. Дұрыс айт. Сөздерді дұрыс айтуға дағдыланамыз. Произнеси правильно. Түс, қызыл, қара, ақ, күлгін, күлгін. Күлгін дегеніміз қандай түс екен? Фиолетовый. Көк, көк, көк қалам. Жақсы балалар, сөздерді дұрыс айтуға талпынайық. Жақсы. Енді бірге оқимыз. Вместе прочитаем. Қаламның түсі күлгін. Күлгін. Жаңа ғана біз түстерді қайталадық. Мы с вами повторили цвета. Күлгін қалам. Фиолетовая ручка. Дәптердің түсі жасыл. Жасыл дәптер. Жасыл дегеніміз қандай? Я, жасыл дәптер. Ұштағыштың түсі қара. Қара. Черный. Мына ұштағыш оқу құралы. Оның қаламының түсі көк. Түсі көк. Көк қалам. Көк қалам. Оның қаламы. Его ручка. Жақсы балалар. Осы түстерді есімізге сақтаймыз. Оқылым тапсырмасы. Мәтінді оқы, сұрақтарға жауап бер. Прочитай текст, отвечайте на вопросы. Менің үйім дүкеннің жанында. Жанында. Біз өткен сабақта бұл сөзбен танысқан болатынбыз. Жанында. Мой дом рядом с магазином. Жанында. Мен дүкенге барамын. Я иду в магазин. Дүкеннен. Көк қалам. Жасыл дәптер. Суретке қараймыз. Обратите внимание на картинку. Көк қалам. Жасыл дәптер. Ақ өшіргіш. Ақ өшіргіш сатып аламын. Менің ұштағышымның түсі қара. Цвет моей точилки черный. Ұштағыш. Маған түсі күлгін қалам ұнайды. Күлгін қалам ұнайды. Мне нравится фиолетовая ручка. Күлгін қалам. Мен оны
досыма беремін. Я отдам ручку другу. Досыма беремін. Енді балалар, сұрақтарға жауап береміз. Отвечайте на вопросы. Дүкен үйіңе жақын ба? Магазин рядом с твоим домом? Иә, менің үйім дүкеннің жанында. Жанында, рядом. Дүкеннен не аласың? Көк қалам аламын, жасыл дәптер, ақ өшіргіш сатып аламын. Жақсы, соңғы сұрақ, последний вопрос. Сенде әдемі қалам бар ма? У тебя есть красивая ручка? Иә. Менің қаламым бар. Маған түсі күлгін қалам ұнайды. Күлгін қалам. Жарайсыңдар, балалар. Мәтінді оқимыз, прочитаем текст. Жарайсыңдар, тамаша. Жазылым тапсырмасы. Толықтырып жаз. Дополните предложение. Гүлсаяның несі бар? Үлгі, образец. Гүлсаяның дәптері бар. Біз суреттердің орнына қажетті сөздерді жазамыз, және қажетті жалғауларды жалғаймыз. Гүлсаяның дәптері бар. Оның дәптері. Ернұрдың несі бар? Мынау не, балалар? Ернұрдың қарындашы бар. Ернұрдың, оның қарындашы. Мен дүкеннен не сатып аламын? Мен дүкеннен күлгін қалам сатып аламын. Жалпы осы тәртіппен арғай жалғастырып жазамыз. Айтылым тапсырмасы. Задание по говорению. Сұраққа жауап бер. Сенің қаламың бар ма? Менің қаламым бар. Менің қаламым. Екінші сұрақ. Оның түсі қандай? Түсі қандай? Қаламның түсі көк. Қаламның. Назар аударамыз. Мына қызымен сылған сөздерге. Сенің сөмкеңнің түсі қандай? Менің сөмкемнің түсі қара. Жақсы, балалар. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар, балалар. Келесі кездескенше.